Қостанайдың тобыл футбол клубы Европа лигасындағы жорығын аяқтады. Екінші іріктеу кезеңінде Арменияның Пионик командасымен ойнаған тобыл қос ойынның нәтижесімен қарсыластарына жол берді. Алдымен Қостанайда өткен ойынға сәл шегініс жасасақ, екі гол басымдылығымен ұсып тұрған тобылдықтар кездесудің 90-шы минутында гол жіберіп алып, ойын қорытындысы 2-1 есебімен аяқталған болатын. Еревандағы қарымта ойын тізгінінде қостанайлықтарда болды. Матч басталысымен алаң иелеріне қарсы шабуылдар жасап, негізгі басымдықты ұстаған жерлестеріміз алғашқы таймда тең тарасты. Үзілістен кейінде Владимир Никитенко шәкірттері ширақ көрінген. Алайда ойынның соңғы 15 минутында жата жастана қорғанған тобылдың қорғанысы сыр берді. 83-ші минутта шабуылшы Мухаммед Конате тобылдықтардың қақпа торын тулатып, Пюникті келесі кезеңге алып шықты. Ресейлік футболшы асырған доп. Конате былай мақта. Және қандай өкінішті сәт. Қарымта ойында тобыл жалғыз гол айырмашылығымен ұтылды. Қос ойынның нәтижесі 2-2 болғанымен армениялық клуб сырт алаңда салған голының арқасында келесі кезеңге жолдама алды. Айта кетейік, Чемпиондар Лигасының екінші іріктеу кезеңі аясында Елорданың Астана командасы Данияның Мидтьюланд клубына қарсы қарымта ойынын өткізеді. Кездесу Қазспорт телеарнасынан көрсетіледі. Асқар Тәжиев, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы.